Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді шығатын ауызда еритін сүзбелі бәліштің рецептісімен бөлісемін. Ұнымызға салқын сары майымызды саламыз. Салқын сары майымызды ұнға ауната отырып, үккіштің көмегімен үгітіп аламыз. Үгітіп алған сары майымызды екі қолымыздың көмегімен осылай ұсақтап корочки жасаймыз. Ұн мен сары май осылай бірдей болып осындай корочки шығады бізде. Үстіне қамыр қопсытқышымыз бен ванилинімізді салып тағы да бір рет араластырып аламыз. Екі жұмыртқаның сарысын аламыз. Оның үстіне қаймағымызды және қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырған осы жұмыртқамызды ұнымыздың үстіне салып, жұмсақ қамыр илейміз. Осындай қолға жабыспайтын жұмсақ әдемі қамыр шығады бізде. Қамырымызды бәліштің салмасын дайындағанша тоңазытқышқа салып тұрамыз. Салмасына біз творогымызды, қаймағымызды, қантымызды, ванилин және жұмыртқамыздың ағын салып, кукурузный крахмалымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Үстінен блендердің көмегімен осылай езіп аламыз. Түйіршіктер болмау үшін осылай езіп аламыз. Қамырымызды формамызға жайғастырамыз. Қолымыздың көмегімен осылай жайсақ болады. Или оқтаумен жайсаңызда болады өзі қалауыңызда. Мен осылай қолыммен жайғастырып саламын. Қамырымызды шанышқының көмегімен осылай кішкене түйреп шығамыз. Бетіне осылай салмасын саламыз. Салмасын жайғастырып осылай бетін тегістейтін боламыз. Бетіне өз қалауларыңызша жеміс жидектермен әсемдесеңіз болады. Бәлішіміз дайын, қызып тұрған духовкамызда 170 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Осылай жан-жағы кішкене қызарып піседі. Дәл осы рецептпен сізде өте дәмді шығады, жасап көріңіздер.